14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне есірткі психотроптық заттар сол тектестер мен прекурсорлар айналымын бақылау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң жобасы жөнінде бірінші оқылым. Осы аптадағы жалпы отырыста мәжіліс есірткі психотроптық заттар айналымын бақылау туралы заң жобасын мақұлдады. Түзетулер есірткінің заңсыз айналымына қарсы тұруға және жаңа психобелсенді заттардың таралуын болдырмауға бағытталған. Мұндай шаралар қазақстандықтардың өмірі мен денсаулығын қорғау деңгейін арттырады. Есірткі психотроптық заттар мен прекурсорларға және олардың заңсыз айналымына қарсы іс-қимыл шаралары туралы заңға толықтыруларды енгізуді көзделеді. Законопроект предусматривает наделение правительства полномочиями по утверждению трех документов списка наркотических средств, психотропных веществ и прекурсоров, подлежащих контролю в стране. Биылдың өзінде есірткімен байланысты 125 іс қозғалған, оның ішінде 89 қылмыстық іс қысқарды. Себебі табылған зат есірткі тізімінде болмаған. Олар жаңадан шыққан есірткі болып саналады. Синтетикалық есірткі сатушылар есірткінің құрамын өзгертетін көрінеді. Нашақорлық тек тұтынушыларға ғана емес, сондай-ақ тұтастай қоғамға да кері әсерін тигізеді. Ал есірткі бизнесі терроризммен, трансшекаралық қылмыспен, контрабандамен және адам саудасымен тығыз байланысты. Біздің еліміз есірткінің заңсыз айналымына қарсы күресте негізгі халықаралық құжаттарды ратификациялап, ұлттық деңгейде есірткіге қарсы бағдарламаларды жүзеге асырып жатыр. Оның үстіне біздің мемлекетімізде елбасының бастамасымен құрылған есірткі бизнесіне қарсы күрес жөніндегі Орталық Азия өңірлік ақпарат үйлестіру орталығы өз қызметін тиімді атқарып отыр. Қаралып отырған заң жобасының бірінші бабына сутегі, галогендер және немесе гидроксиді топтар атомдарын алмастырғыштар деген жаңа ұғым енгізіліпті. Енді есірткілердің саны осыған байланысты бұрынғыдан да көбейіп, 88-ге толығатын қосылатын болып жатыр тағы сондай түрлері. Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің айтуынша синтетикалық есірткілер Ресей, Қытай, Еуропадан пошта арқылы келеді. Ал азаматтар оны алу үшін ақшаны Киви-Амиянға аударады. Осы ретте министр Киви-Амиян арқылы анонимді ақша төлемдеріне тыйым салуға ұсыныс жасаған. Предполагаемые поправки позволят незамедлительно постановлением правительства, а не законом, вводить запрет на оборот быстро появляющихся на рынке новых видов синтетических наркотиков, ранее не входящих в наш национальный список запрещенных наркотиков. Это, безусловно, повысит нашу оперативность в пресечении и распространении в нашей стране. Такая практика формирования национальных списков применяется сейчас во многих странах мира, в том числе и в странах СНГ. Елімізде жүргізіліп отырған әртүрлі бағдарламаларға үгіттеу іс-шараларына жауапкершілікпен жазаның күшейгеніне қарамастан, есірткіге тәуелділер саны әлі де азаймай отыр. Әсіресе оның жастар арасында кеңінен таралуы алаңдаушылық тудырады. Демек, осы зұлымдықпен тиімді күресу үшін есірткі және психоактивті заттардың айналымына бақылауды күшейтіп, заңнаманы жетілдіру керек. Заң жобасын қабылдау есірткі және психоактивті заттарды қолдануды қысқартып, азаматтардың өмірі мен денсаулығын қорғау деңгейін арттыруға алып келеді. Заң жобасына комитет пен депутаттар енгізген өзгерістер мен толықтырулар оның мазмұнын жетілдіреді. Сонымен қатар парламент мәжілісінің жалпы отырысында депутаттар халықтың жұмыспен қамтылуын формализациялау мәселелері туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Аталған заң жобасы мемлекет басшысының жолдауында жарияланған сапалы жұмыспен қамту және әлеуметтік қамсыздандырудың әділ жүйесін қамтамасыз ету туралы тапсырмасын орындау мақсатында әзірленген. Бірыңғай жиынтық төлемді төлеу бейресми жұмыспен қамтылғандардың қызметін тіркеумен қатар міндетті медициналық және әлеуметтік сақтандыру, зейнетақымен қамсыздандыру жүйелеріне қатысуға мүмкіндік береді. Бірыңғай жиынтық төлем жұмыс жасайтын Қазақстан азаматтары үшін төрт міндетті төлемді бір төлеммен алмастырады.
Бірыңғай жиынтық төлем төлеушілер үшін кіріс салығы және әлеуметтік төлемдер бойынша ең төмен ставкалар республикалық маңызы бар қалаларда, Астанада және облыстық маңызы бар қалаларда бір айлық есептік көрсеткіш, басқа елді мекендерде 0,5 айлық есептік көрсеткіш деңгейінде белгіленді. Заңнамалық құжат формалды емес, жұмыспен қамтылған жеке тұлғалардың қызметін формализациялау үшін олардың бірыңғай жиынтық төлемді төлеу арқылы оларды ынталандыруға, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы, міндетті әлеуметтік сақтандыру туралы, зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңдардағы төлеушілер санаттарын безендіруге, жұмыспен қамтылған адам, тәуелсіз жұмыскері деген ұғымдардың жан-жақты және барынша қолайлы анықтамасын, сондай-ақ жұмыспен қамтылған халықтың нақты сыныптамасын енгізуге бағытталған. Менің ойымша, бұл жерде формализм басымдырақ сияқты. Себебі жұмыспен қамтылған адамның табысы болуы шарт. Яғни олар қандай да бір ақы болмаса кіріс табу үшін мүлікті пайдаланып, болмаса тауар өндіріп, оны сатып, қызметтер көрсетуі қажет. Ал практикадан біз білетіндей, олардың көбінесе дивиденд, болмаса кіріс салатын мүмкіншіліктері бола бермейді. Осы тұрғыда сізден сұрайын дегенім. Қаншалықты біз енді осы жеке тұлғаларды жұмыспен қамтылған деп айтуымызға негіз бар? Сұрағыңызға рахмет. Ең біріншіден біздің мақсатымыз осы қазіргі қолданыстағы заңнамада санаттарды осы халықаралық еңбек ұйымының жұмыспен қамтылғандар статусының халықаралық жүктемесіне сәйкестендіру болып табылады. Сол себептен осыған сәйкес, халықаралық стандартқа сәйкес біз оларды қосып отырмыз. Отырыс барысында депутаттар өзін-өзі жұмыспен қамтыған адамдардың бірыңғай жиынтық төлем төлеуге қызығушылықтарын сұрады. Осы заң жобасы бойынша палата төрағасы Нұрлан Нығматулин төлемнің өзі міндетті емес, бірақ ол азаматтарға тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемін толық көлемде алып, автоматты түрде міндетті медициналық сақтандыру жүйесінің мүшесі болу керектігіне назар аударды. Сондай-ақ олардың барлығы жинақталған зейнетақы жүйесінің және әлеуметтік сақтандыру жүйесінің қатысушысы болу керек. Бірыңғай жиынтық төлемді енгізу бейресми жұмыспен қамтылғандарға, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысуға, медициналық мекемелерді таңдау құқығымен сомасымен түрлері шектелмеген медициналық қызметтерге қол жеткізуге, жинақтаушы зейнетақы жүйесіне қатысуға және жүйеге қатысу өтіліне қарай базалық зейнетақы төлемін алуға, еңбек ету қабілетінен асыраушысынан айырылған жағдайда жүктілігіне және босануына, бала асырап алуына, бір жасқа дейінгі баланың күтіміне байланысты әлеуметтік төлемдер алуға мүмкіндік береді. Палата спикері Нұрлан Нығматулин еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне қабылданған нормалар туралы халықты кеңінен ақпараттандыру қажеттігін жеткізді. Түзетудің екінші бөлімі жұмыспен қамтылғандар туралы. Жұмыспен қамтылғандарға енді жалдамалы жұмыскер, тәуелсіз жұмыскер деген ат беріліп, оларды санаттарға бөлу көзделген. Көрсетілген толықтырулар халықаралық еңбек ұйымдарының классификациясына сәйкестендірілді. Түзетулердің үшінші блогы әлеуметтік төлемдерді төлеушілер санаттарындағы қайшылықтарды алып тастауға бағытталған. Осы мақсаттарда заң жобасында әлеуметтік сақтандыру туралы, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру және зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңдарда төлеушілер санаттарын унификациялау ұсынылады. Елімізде жалпы жұмысшылардың 16%, яғни 1,376,000 адам бейресми жұмыспен қамтылған. Оның ішінде 800,000-ға жуық жалдамалы жұмыскер еңбек шартынсыз жұмыс істейді және 588,000 адам өзін-өзі жұмыспен қамтыған. Бірыңғай жиынтық төлем бейресми жұмыспен қамтылғандардың қызметін 2019 жылға 1 қаңтардан бастап салық органдарында тіркеудің жеңілдетілген тәртібін көздейді.